Бабур інісі Жахангир Мырза менен келісімге келу үшін оған жан басуға, Ферғана ұлысын екіге бөліп ярымын інісіне тапсыруға қарар етті. Хам өзі Самарқанд үшін алып барылып атырған күреске араласып кетті. Бұл вақытта Самарқандта Сұлтан Махмуд Мырзаның екінші баласы Байсоңғыр Мырза хүкімранлық қылатұғын еді. Бабур күшлі орайласқан мамлекет түзу мақсатында 7 айлық қамалдан кейін 1497 жылдың ноябрь айында Самарқандты иеледі. Бірақ Андижандағы тынышсыз жағдай оны қайтып кетуге мәжбүр етті. 2 мартте Самарқанд 1500 жыл күзінде иеленді. Бірақ 1501 жылдың апрелінде Сарыпыл ауылы жанындағы сауашта Бабур Шайбани хан әскерінен жеңіледі һәм Самарқандты таслап кетуге мәжбүр болады. 1504 жылы Шайбани хан Андижанды да қолға кіргізгеннен кейін Бабур Құбылаға қарай жол алды. Һәм сол жылдың сентябрінде Қабул ұлысында өз хакімиятын орнатты.